Алматының Алмалы ауданында жеке тұрғын үйде газ баллоны жарылып, арты өртке ұласты. Оқиға Шевченко және Қожамқұлов көшелерінің қиылысында үйдің қоймасында болған. Абырой болғанда апат кезінде баспанада ешкім болмапты. Жарылыстың шығуына не себеп? Зардап шеккендер бар ма? Оқиға орнына барып келген әріптесім Сымбат Ноғайдың материалында. Алдын-ала мәлімет бойынша жарылыс дәл осы үйдің ауласындағы қоймада болған. Дәл қазір осы жерде өрт сөндірушілер, полиция қызметкерлері, сондай-ақ жедел жәрдем бригадасы жұмыс істеп жатыр, сондай-ақ коммуналдық мекеме өкілдері де келді. Тағы да бір жарылыс болу мүмкін деген қауіппен өзге адамдарды ішке кіргізіп жатқан жоқ. Апатты жағдай күндіз сағат 3-тер шамасында болды. Куәгерлердің айтуынша жарылыстың жойқын болған сондай, қатты дыбыстан сол маңдағы тұрғындардың барлығы үй жанына жиналған. Олар өрт сөндірушілер келгенше шелекпен су тасып, жалында ауыздықтауға тырысып бағыпты. Жарылыс мен осы жаққа жүгіріп келгенде болды. Оған дейін түтін шығып тұрған. Соны көріп осында жүгіріп келдім. Мен осы маңда жұмыс істеймін. Үйдің жанынан өтіп бара жатқан кезде қатты дыбыс шықты. Мамандар газ баллоны жарылды деп жатыр. Үйдің қоймасында 25 литрлік 2 газ баллоны болған. Тағы сыйымдылығы 5 литр 2 баллон табылды. Өрт сөндірушілердің айтуынша оқиға орнына келген кезде екінші баллон ысқырып тұрыпты. Мамандар қауіпті құралды бірден залалсыздандырып қауіпсіз жерге шығарды. Алапат салдарынан жарақат алғандар жоқ. Үй иелері оқиға кезінде жұмыста болған. Өртті сөндіруге Алматы қаласының төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамынан 35 маман және 5 техника жұмылдырылды. Қауіпті деп табылған баллондарды залалсыздандырдық. Қазіргі таңда өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті соңғы кездері шаһарда өрт фактілерінің жиілеп кеткенін айтады. Мәселен, мегаполис бойынша 101 нөміріне күніне 500-ге қоңырау келіп түседі екен. Сондықтан қала тұрғындарын барынша өрт қауіпсіздігі шараларын қатаң сақтауға шақырады. Сымбат Ноғай, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.